Omar bin Hattab деген керемет ким өткөн? Сахаба болган. Сол элди башкарып турган убакта жаш жигиттерге кездешип калса, "Не кәсіп істейсің?" деп сұрайды екен. "Не кәсіп істейсің?" деп сұрайды екен. Сонда бір кәсіпті айтсаңыз, "Машалла, баракала" деп қуанып қалады екен. Ал егер кәсіп жоқ қолында, істейтін тірлігі жоқ, әкешесінің тамағын ішіп жүргендер болатын болса, ұнатпай ана түрін білдіріп кетеді екен. Ұнатпай. Сонда жастарға кездескенде Омар ибн Хаттаб, "Не кәсіп істейсің?" деп сұрайды екен. Бәрекелді. Сол үшін бауырлар, мүмкін болса жастарымыздың барлығының қолында ең болмағанда бір-бір кәсіп болу керек екен ғой. Жеткіші, ғой. Иә, бір кәсіп болу керек. Кәсіп. Мысалы, кеше ана бір әйел жылап отыр. 5 балам бар дейді. Бір балаға мектепке киіндіруге 100 мың кетеді екен дейді. Мен сонда 5 баламға 500 мыңға қалай киіндіремін мен оны дейді. Сосын ана журналистер барып сұрап отыр. Сатушылардан неге сонша киім қымбат десе, бізде еш нәрсе өндірілмейді ғой дейді. Бізде бәрі шикізат сыртқа кетеді да, сол жақтан дайын өнімді қымбат бағамен алып келеміз дейді. Сондықтан Алла Тағала нәсіп етсе, сол біздің халқымыз қымбат емес, бірақ арзан болса да жақсы киімдерді реттеп, сондай бір кәсіпорындар ашып, жігіттерімізді мысалға елге, дінге қызмет қылу деген тек қана мешіт сала беру емес қой. Құран жаттаған ұрпақтарды тәрбиелеп шығарып, екі дүниеде жүздеріміздің жарқын болуына Алла нәсіп етсін. Әумин, Аллаһу акбар.